Бір-бір басылды ма? Эй, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрко. Қайсыңдар достар? Короче достар, бүгін мен осы ауылда деген білмеймін не істеймін, шағын блог болатын шығар. Ал достар, біз өзіміздің видеомызға көшейік. Достар, біз видеомызға көшпестен бұрын сіздер видео бастамасынан бұрын лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер. Тез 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 осы ораза айы біткенше 30 подписчикке жеткізейік. Ал достар, біз өзіміздің видеомызға көшейік. Ойбай достар, қалай кешіріңіз. Короче достар, мен как всегда егін шаруашылығымен айналысайын деп жатырмын. Так, мына семена, пшеницаларды алып кетейін. Жинау 64 пшеница бар екен. Мына мотыгамды алып кетейін. Ой, и все. Болды. Әрі қарай бара берейін. Так, мынаны тазалайын ең бірінші. Өскендерін алайын. Ну, жительдер тупой да, тупой. Не мынау? Не істеп кеткен? Ойбай, опа. Опа. Опа, достар, қазір кішкенеден кейін бе, әлде білмеймін, әйтеуір бүгін шығатын сияқты Нұрикс пен видео. Негізі по идее шығатын сияқты. Сол үшін достар, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Кешегі стористі көрмесеңіздер көріп кетіңіздер айтпақшы. Так, тағы қай огород бар еді сонда? Бүкіл огородтың бәріне салып тастау керек. Біздің жительдерге не болған еді? Тағы шаршап отыр ма? Қың-қың, қың-қың деп айдап отыр ғой. Опа, мо, мындағы огород жинап алайық. Так. Так. Мынаны да алып алайық. Мә, бір осы жерге. Кеше. Істейік. Сосын мында өскендер бар ма? Жительдер немене береді? Тап-тап кете береді. Жек қою бер деген жоқ қой, бір адам бол. Ей, қайсыны? А, мынау піскен екен ғой. Осылар. Осылар піскен. И мынау піскен. И мынау піскен. И мынау піскен. Ей, жительдер неғып отырсыңдар мына жерде? Ойбай. Ойбай, о, жительдер бәрің мында жүрсіңдер ма? Кетіңдерші әрі. Ей, басымды қатырмай кет. Ей, кетіңдерші жительдер, ей, конкретно. Шығыңдар енді, неғып жүрсіңдер мұнда? Шық. Жындылар. Мына жер жауып тастау керек, мэрді не істеп тастаған? Кеп керемет тұрған көпірдің бытшын шығарып. Ойбай. Мына мэрге айту керек, мына көпір дұрыста деп. Керемет тұрған көпірдің бытшын шығарды ғой, базар жоқ. Базар жоқ просто. Жер алу керек енді, аналар түсіп кете береді, әйтеуір. Анда суға батып, біреулер өліп жатыр сол. Сіздер достар видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер айтпақшы. Мә, не сөйлерімді білмей жатырмын ғой вообще. Видеоны бастап кеттім. Достар, сіздер деген видеоға лайктарыңызды басып кетіңіздер. Біз сіздерге арнап қиналып видео түсіріп жүрік. Жаңбырлы күні бір-біріміздің үйімізге барып видео түсіруге келіп, уа, достар, сол үшін біздің еңбегімізді бағалап лайктарыңызды басып кетіңіздерші, достар, пожалуйста. Сосын достар, активті көтеріп тастайық, бізде актив күрт құлап кетті. Активті көтерейік, достар, иә. Мына мэр, мына жол жоқ сен мен. Кет, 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 жительдер. Мына жоқ сен енді. Все, жительдер, смело өте беріңдер. Смело өте беріңдер. Е, жина шешті, неғып тұрмын олар? Так, тағы енді қай огород бар онда? Огородтардың бәрін жинап алу керек. Е, мына лама неғып жүр онда? О, ламаға отыруға болады екен. О, мынау менің ламам болды. О, мынау менің ламам. Келе, кел. Мә, мына жердегі шұңқырды да мен бұзып тастаған ба, үй жай өздері істерші. О, ана жердегі огородты бар жинап алайын. Ана жердегі огород кәдімгідей өсіп қалыпты. Мына шалқандарды бәрін жинап алайын. Хоп, хоп. Жителдер бір адам болып жинамайды ғой. Солай қалдырып кетеді ғой. О, тек нанды жинайды, басқа дым жинайды. Мен болар осы шалқанды жинайтын. Морковь өсірмейді бір ауылға. Морковь өсірейік деген жоқ қой. Басқа ауылдан тұқымын алып келіп оны, ой, ондай жоқ біздің жителдерде. Мынаның бәрін жинап алайық. Хоп, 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 хоп. Болды. Енді мына огородты өзі жинасын. Мен неге жинап жүрмін? Шахназат, мен үйінде. Не мынау? Қаз тоқташы, мынаның заттарын бәрін сап қояйыншы. Заттарын бәрін сап келейін. Мына бүйтейін де. Бүйтейін де, бүйтейін де. Бүйтейін де. Хоп. Тоқташы, анда не болады? Ойбай, мотыгамды салып кетейін. Не анау вообще? Шықшы, житель. Айтпақшы, мен булыжник алып кетейін. Менде булыжник бар сияқты. Булыжник, кирка, мына. В общем, мына бронялардың бәрін алып кетейін мен. Анда мүмкін қожықтар же бірдеңе болып қалар. Зомби, анау мынау дегендей. Киіп алайық. Айтпақшы, достар, енді әрі қарай ұзақ видео шығады бізде. Соған лайктарыңызды басып кетіңіздер. Мынандай бір не очень броня киіп алдым енді. Так, не бар анда вообще? Жителдер, анда кетіңдерші әрі. Нож. Ема, анда размоник бар. Мына сындырсаң қана шабуыл жасайды да. Онда мен төбеден түсуім керек қазір. Хоп. Хоп. Мына төбеден шап беріп түсу керек қазір. Төбеден түсеміз қазір. Ал достар, 1, 2, 3. Қолдарыңды көтеріңдер, ә. Мә, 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 жат. Жат, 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 жат. Ой, май, өлтірдім ғой әрең дегенде. Изумрудтарын ұрлаған ба анау жителдердің? Не суынып мынау? What the fuck? Золотой шлем? Золотой шлем до того құрмет деймін, аналар? Мә? Бар осы ма не? Мен бір қызық зат болар десем, ананың ішінде. Бірақ аналар мына төбесіне қалай шыққан? Лестницамен шыққан ба? Қалай шыққан олар? Мына жителдер әлде түнде шыққан ба, мен ұйықтап жатқанда? Короче, достар, мен видеоны аяқтайтын шығармын қазір. Ой, кетшей. Короче, достар, сіздермен болған мен Нурко. Арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Тез, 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 тез. Осы ораза айы біткенше 30 подписчикке жеткізейік. Короче, достар, сіздермен болған мен Нурко. Сау болыңыздар.